Баршаңызға сәлем достар, бүгін сіздермен Айман. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай керемет кекстің рецептін ұсынғалы отырмын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Достар, егерде менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркелуді ұмытпаңыздар. Егер менің рецептім ұнаса, комментарийға жазуды, смайлик тастауды, не болмаса пікір қалдыруларыңызды сұраймын. Рахмет. Ендеше рецептпен бөлісе кетейін. Бірінші жұмсақ майымыз бен сахарный пудрамызды жақсылап араластырып аламыз. Егерде сізде қол миксері болса, пайдалана беріңіздер, бұдан еш айырмашылығы жоқ. Май мен сахарный пудрамызды жақсылап араластырып аламыз. Жұмыртқамызды қостық. Шым-шым тұзымызды қосамыз, және бізде разрыхлителімізді қосып алдық. Енді ұнымызды араластырып аламыз. Сіздер қол миксермен де жасай беріңіздер, еш айырмашылығы жоқ. Енді ұнымызды жақсылап араластырып қосып аламыз. Бұл ұндар міндетті түрде елезектен өткізіп алыңыздар. Енді сүтімізді қосып аласыздар. Біздің тестамыз дайын. Осындай арнайы ыдыс сатып алсаңыздар, өте әдемі көрінеді. Осы ыдысқа жарты қылып көп құймаңыздар, өйткені осының өзі қатты көтеріліп кетеді. Мына менде дәл осы рецептпен 25 кекс шықты. Біздің кекстеріміз пісті. Енді біз кремін дайындап аламыз. Осындай творожный сырды қолдандым. Алпыс 9% творожный сырды қолданып отырмын мен. Енді осындай 34% сливке қолданып жатырмын. Грамын бәрін мен видеоның астына қалдырып кетемін. Жақсылап араластырып аламыз. Сіздер қол миксермен де қолдана беріңіздер. Еш айырмашылығы жоқ, тек уақытты үнемдейсіздер бұл миксермен. Біздің креміміз дайын. Сахарный пудрамыз қосып, тағы да бір араластырып аламыз. Біз кремімізді арнайы ыдысымызға құйып алдық. Кексіміз көтеріліп кеткендіктен оның басын осылай кесіп аласыздар. Кремнің сатқысын көріп алсаңыздар болады. Басын осылай кесіп алыңыздар, өйткені биік болып көтеріліп кеткендіктен әдемі көрінбей қалады. Сондықтан осылай
жеткізіп аласыздар. Бұл капкейктің дәмі өте жұмсақ, дәмді болып келеді. Бұл видеода оны кесіп көрсетуді ұмытып кеттім. Астарыңыз дәмді болсын. Осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Қанша капкейканың ішінде ең әдемі шыққан